Жамбыл облысында жас ақындар мен жазушылардың кеңесін ашу жоспарланып отыр. Онда шығармашыл жастар бас қосып, туындыларын ортаға салып ой алмасатын болады. Бұдан бөлек жамбылдағы ақындар мен жазушыларды қандай жаңашылдық күтіп тұр? Өңірде әдебиетке қадам басқан жастарға көңіл бөлу аяқсыз қалмай ма? Бұл туралы бүгін жазушылар одағының төрағасымен өткен көшпелі жиында айтылды. Көшпелі жиын Жамбыл облысынан басталған, мұны ақын-жазушылар жақсылыққа балап отыр. Өйткені енді өңірдегі әдебиет әлеміне бой түсіп жүрген жастарға ерекше көңіл бөлінетін болады. Жас ақындардың жеке жыр жинақтары жарық көріп, оқырмандарының қалыптасуына бұл жаңалық септігін тигізбек. Аға буын өкілдері бұл бастаманы қолдап отыр. Сондай-ақ жиында жастар жағын одаққа қабылдау жайында ұсыныстарын білдірді. Ал өңірдегі жазушылар одағының төрағасы жазушы мен оқырман арасындағы байланысты одан әрі арттырамыз деп отыр. Өңірдегі аға буын қаламгерлерден бастап жастарға дейін оқырмандармен кездесу, одан кейін пікір алмасу сияқты дүниелерді ұйымдастыру, одан кейін оны бұқаралық ақпарат құралдарында насихаттау туралы ойымыз бар. Келер жылы жазушылар одағына 85 жыл. Осыған орай одақ басшысы зейнет жасындағы жазушыларға тегін санаторийлер қарастырылатынын жеткізді. Біздің облыста да 85 жылдыққа ілкімді істер атқарылмақ. Өмірден ерте озған ақындардың еске алу кештерін өткізу көзделіп отыр. Сонымен бірге айтулы дата халықаралық деңгейде өткізіледі, дейді жазушылар одағының басшысы. Жазушылардың бірінші форумы дейтін дүниені, үлкен шараны біз жоспарға енгізіп, ол қазір бюджетке кіріп тұр. Осы бюджет комиссиясына үкімет басшысы тапсырма берді, осыны қаржыландыру жөнінде. Бұл енді сонау 79 жылда өткен Азия Африка жазушыларының 5-ші конференциясына кейінгі біздің Қазақстанда өтетін ең ірі әдебиеттің шарасы болады деп есептеп отырмыз. Жиын соңы еркін әңгіме, ашық пікір алмасуға аласты. Жазушылар одағының төрағасы Ұлықбек Оразбайұлы жамбылдық жазушылармен әрдайым байланыста болатынын жеткізді. Әдеби байланысты жолға қою мақсатында жазушыларды белсенді болуға шақырды. Аят Асқарбекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, 77 News.